Ұлтаны болмай ұлтымның ұсақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқынның. Бұл гүлденіп жайнаған гүлістандар отаны, бірін-бірін сыйлаған туысқандар отаны. Бұл ғажайып мұратты халықтардың отаны, алтын заман құратын алыптардың отаны. Кешегі өткен заманда дін мұсылман аманда, қара қыпшақ қоғыланды, атасы мұның Тоқтарбай, халықтан асқан болды бай. Байлығында есеп жоқ, айдалып бағып жайылды. Төрт түлік малдың бәрі сай, жаз жайлауы көзді көл, көзді көлді жайлаған, қалың қыпшақ жағалай. Тоқтарбайдың дәулеті, ішкені мал жеген тоқ, бай кедейдің көңілі жай, қыс қыстау қар аспан, қар аспан көкке таласқан. Мен білген соң, бұл әскерді көрген соң, сары ала туы салбырап, сауытын шашағы, тұс-тұсына саудырап, қабағынан қар жауып, кірпігіне мұз қатып, томаға көзі тарланды, жауға қарай тебініп, жалмауыздай емініп, толып жатқан әскерге келді тарғын желігіп. Қымбат жанымен, байлығын тоса басқалар, бауырым қымбат бәрінен, мен қазақтың ұлымын.